Барлықтарыңа ассалаумағалейкум, достар! Сендермен бірге Асхат. Так, короче, достар, қалайсыңдар? Достар, бүгінгі біздің видеомыз өте керемет болмақ. Бүгін біз Криштиану Роналдоның аккаунтын сендерге көрсететін боламыз. Ал сендер болсаңдар, просто так арнаға тіркеліп кетсеңдер болды. Біз видеомызды бастайтын боламыз. Олай болса, көпке соза бермей, біз видеомызды бастаймыз. Арнаға тіркелуді ұмытпа. Бастаймыз. Достар, біз, короче, Криштиану Роналдоның үш аккаунты бар деп естідік. Сол үш аккаунтты да сендерге көрсететін боламыз. Ең бірінші бізде осы аккаунт. Қараңдар, 68 уровень және 14 мың лайкі бар. Өте керемет аккаунт, қараңдар. Сет енді шлем мықты емес, но нормально. Ал рангтан мастер 30, қараңдар. Қаншама рет рангтан, рейтингтан мастер және гранд мастерге жеткен екен. Гильдиясы Your King деген баланың гильдиясында екен. Осындай пропусктар алынған. Өте керемет аккаунт. Ал рейтингтен болса, 230 матч, 722 килл жасап, өте керемет статистика. Мә, өте скилловый екен. Және рангын көретін болсақ, 81 ғана матч өткізіп, 387 килл жасаған. 81 матч өткізіп, просто так мастер болып алған уже. Өте керемет, өте, өте, өте керемет бала екен. Криштиану Роналдо ма, білмеймін. Ну, Криштиану Роналдо тегін бер деген шығар деп қойып па. Ну, енді бұның бәрі өтірік болуы да мүмкін, шын болуы да білмейміз. Достар, біз видеоны жалғастырмас бұрын мен сендерге бірден айтқым келеді. Мен, яғни, айтатын болсақ, короче, тоқтай тұр, шығып кеттік. Так, біз профилімізге қайтадан кірейік. Біз профиліме кіретін болсақ, менің ID-ім тұр. Короче, осы ID-ге сендер запрос жасасаңдар, мен сендерді видео қосатын боламын. Яғни, мен сендерді қабылдау үшін комментке нигіңді тастап кет. Так, достар, біз ертең, короче, екінші аккаунтымызға келдік. Короче, екінші аккаунт осы бізде. Так, бұл 55 уровень және 2097 лайкі бар екен және рейтингта мастер 3 жұлдыз екен. Ема, қараңдар, ал рангта алмаз 1 екен, рейтинг көбі ойнайды екен. Яғни, айтатын болсақ, бізде, короче, бұл балада осындай пропусктар бар екен. О, нормально, менің ойымша. Так, келді бір осындай бір бәленкі, короче. Но my first love football деп қойған, епа, Криштиану Роналдо болуы мүмкін ба? Так, енді білмейміз енді, ол болуы да мүмкін, болмауы да мүмкін. Так, отрядтан 800 бір бәле матч ойнап, бір бәле КБ рейтингтен 190 матч и 398 килл жасап алыпты. Ема, мықты ойнайды екен. Битва отряд онша көп ойнамайды екен, 22 матчта 90 килл жасап тастапты. Ну, нормально, менің ойымша, болады. Олай болса, келесі аккаунтқа кеттік. Так, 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 бізде дейтін уже үшінші аккаунт. Короче, үшінші аккаунтты да сендерге көрсетіп жіберейін. Үшінші аккаунт бізде осы, короче, бұл аккаунт, яғни 30 күн бұрын кірілген және 58 уровень және 1328, ема, астамай прайм деп қойыпты. Так, өте керемет. Криштиану Роналдо өзінің прайм кезінде өте мықты ойнаған, яғни, айтатын болсақ, my prime, прайм деп жазып қойыпты. Так, енді бір рейтингті көретін, 30 күнде салып кеткен аккаунт екен ғой. Так, 477 матчта 452 матч өтірген екен, адам өтірген екен. Ту, так, соло көбіне екен, мынаны қараңдар, 2000 матч өткізген ғой. Так, битва отрядты көретін болсақ, 1000 матч и 3025 килл, ал мына баса берме, ананша 30 күн кірілмеген аккаунт қой. Ну, вроде мына аккаунтта ештеңе жоқ сияқты, бір пантасы бар әйтеуір. Ну, вроде ботский аккаунт, но. Ал, достар, осымен біздің видеомыз аяқталды. Видеоны арнаға тіркеліп және комментке өз атыңды жазып кет, мен сені келесі видеоларға қосатын боламын. Және қоңыраушаны шертуді ұмытпа. Егер сен видеоны тез жазып, өзіңнің никіңді жазып кетсең, мен сені міндетті түрде бірінші шығарамын. Короче, ең бірінші жазғанда қараймын ғой мен, уақытына қарап не істейтін боламын. Олай болса, сендермен бірге болған Асхат. В общем, давайте.